Бүгін мен де балапандарыма 5 минутта дайын болатын дәмді түске басар дайындадым. Сіздер де міндетті түрде жасап беріңіздер. Ең алдымен сосисканың сыртын ашып тазалап алдым. Одан соң осы сосисканы 1/3 бөлікке бөліп алдым. Картопымызды ашып жіңішке қылып турап аласыздар. Егер қалың болған жағдайда бұл қазір қайырылмайды біріншіден, екіншіден шикі болып қалуы мүмкін, сондықтан жіңішке қылып дөңгелетіп кесіп аласыздар. Одан соң картошка, оның арасына сосисканы салып, ағаш таяқшамызға, яғни шпажкамызға осылай қадап аласыздар. Енді осыны қызып тұрған майға екі жақ бетін аудара отырып 10 минутта шамамен пісіріп аласыздар. Осымен дәмді түске басарымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.